Қарағандылық белсенді Асхат Қажытай 333 шақырым қашықтықты 7 күн ішінде жаяу жүру өтуге ниетті. Кеншілер шаһарынан бүгін шыққан желаяқ 24 мамыр күні Қызыларай ауылына жетіп, орталық Қазақстандағы ең биік шың Ақтораңның басына ту тігеді. Жол бойы арқа жерінде әсем табиғатты таспаға сұрып, әлеуметтік желі арқылы ішкі туризмді насихаттауды жоспарлап отыр. Сондай-ақ хаялдаған ауылдарда қазақтың салт-дәстүрін, саяхатшылық өнерді, көкпарды көрсетіп, далада көшпенділердің асын әзірлемек. Жалпы бұл танымдық туризм жобасы 5 бағыт бойынша жүзеге асады. Келесі сапар маусым айында Қарағанды Ұлытау бағытында болмақ. Бұл жобаның басты мақсаты тарихи жерлерді, тарихи мәдени орындарды таныстыру, жолдағы ауыл адамдардың кешегісі мен бүгініне тоқталу, ауыл азаматтардың портретін ашу, ауылдағы мәселелерді көтеру, экотуризм бағыттарында да біраз материалда түсіреміз. Енді қазіргі уақыт өзі ауыл туризмі деген тақырып кейіннен қолданып келе жатыр ғой. Бір күнде 50-60 шақырым жүрем деп ойлап отырмын өзі мақсат. 7-8 күнде сәтін салса, Қызыларайға жетемін.